соңғы технологиялар алып шақырларды тұрғындар үшін барынша қолайлы етуге, туристер үшін тартынды қылуға мүмкіндік жасап отыр. Әлемдік тәжірибеге қарағанда соңғы буынды технологиялар көшелердегі көлік кептелісін шешуге, коммуналды инфрақұрылымды тиімді пайдалануға және басқа да қажетті шараларды атқаруға қомақты үлес қосуда. Олай болса, алдағы 10 минутта инновациялық технологиялардың әлеуеті жайында, мүмкіндігі жайында толығырақ айтатын боламыз. Ақылды қала дегеніміз қала инфрақұрылымының негізгі элементтерін, датчиктерін, бейне камералармен электрондық қызметтер жүйесін бірыңғай технологиялық жүйе жасауға негізделген техникалық шешімдер мен үдерістердің кешені. Ақылды қала жобасы деген ол қазіргі таңда айтарлықтай жаңа дүние емес. Барлық осы қазіргі дүниеде осы барлығы осы қадаммен жұмыс істеп келе жатыр. Ақылды қала дегеніміз, ол осы заманауи технологияны қолдана отырып, қаланың инфрақұрылымын дамытып, тұрғындарға қолайлы жағдай жасау болып табылады. Негізінен осы ақылды қала тұжырымдамасы 2012 жылы бастап әкімдіктен бекітілген болатын. Қазіргі таңда осы ағымдағы жылдың 1 тамызынан бастап, біз оны қайта қарастырып, қайтадан бекіттік. Астана Innovations қызметкерлері ақылды қала жобасы бірінші кезекте республиканың экономикасы мен адам өмірі үшін ең маңызды салаларды қамтуы керек. Атап айтқанда, қалалар, көлік, оның ішінде темір жол, мұнай-газ саласы, өндіруші өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау, білім саласы және басқа да бағыттар басты назарда болуы тиіс. Біз Астананы инновациялар қаласы ретінде құрудамыз. Астана дамыту стратегиясы шеңберінде Астана инновациялар қаласы ретінде дамуы тиіс деп мәлімденді. Біз қаланың тыныс-тіршіліктің барлық саласынан инновацияларды өзгерге тұрсамыз. Ал біз аталған қаланың түйткілерін шешу үшін инновациялық идеялар мен ақылды шешімдерін бере алатын стартаптарды іздейміз. Мысалы, стартап дегеніміз не деп сұрағыңыз болса, стартап бұл инновациялардың бір бөлігі болады. Негізі стартап деп біздер кез келген жаңадан басталған бизнесті айтады. Қазіргі таңда стартап деп жылдам өсетін және нәтижесінде мол қаражат әкелетін жаңа ақпараттық жобаларды атайды. Астана Смарт жобасының негізі еуропалық ақылды қалалардың даму моделі болды. Олар алты сипаттаманың өзара әрекет етуіне негізделген. Жылдың басынан бастап бірнеше деген осы дамыған елдердің арасында тұжырымдама жүргізіп, олардың ақылды қала жобаларын салыстырып, кішкене өзімізге деген бір мағлұматтар алып, осы тұжырымдамаға, ақылды қала тұжырымдамасына басты алты бағыт енгіздік. Осы біздің ақылды қала тұжырымдамасының басты алты бағыттары ол ақылды қоғам, ақылды басқару, ақылды көлік, ақылды қоршаған орта және ақылды тұрмыс салты болып табылады. Алты бағыттың өзінің бір белгілі бір индикаторлары бар. Немесе өзінің біз соған қазір айтады ғой, KPI дейміз. Өзімізге алты мақсат қойып отырмыз. Осы алты бағытта осында бірнеше деген майда болса да, бірақ сол дәрежеге біз жетуіміз керек деген алдын мақсатымыз бар. Жоба мақсаты қала тұрғындары мен қонақтарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету және тіршілік сапасын арттыру, құқық бұзушылықтардың санын барынша азайту, жол көлік апатын азайту, қалалық автотранспортты оңтайландыру мен коммуналдық қызмет тиімділігін өсіру. Былайша жалпы айтқанда, ақылды қала дегеніміз ол тек қана жаңағы қолайлы жағдай жасау ғана емес тұрғындарға. Ол жерде көптеген саланы аламыз. Мысалы, сумен қамтамасыз ету, энергиямен қамтамасыз ету, уақытылы жеткізу, инфрақұрылымды дамыту болып тұрады. Одан қалса мына кіші және үлкен бизнестерді қолайлы жағдай жасап, оларға көмек көрсету, бәсекелестік арттыру болып табылады. Өйткені қазіргі таңда барлығы бәсекелестік болмаса, кішкене алға ұмтылу қиын болады. Сол жағдайдың бәрін біз әкім тарапынан осы Смарт Астана жобасы арқылы біз іске асырып жатырмыз. Бұл жоба несімен пайдалы? Соңғы статистикаға сүйенсек, жобаны енгізу нәтижесінде қаладағы қауіпсіздік деңгейі артып, көлік кептелісінің көлемі 25%-ға кеміді. Қоғамдық көлікті пайдалану тиімділігі 50%-ға артты. Энергетикалық шығындарды 80%-ға қысқартып, қаланы жарықтандыруға жұмсалатын қаржыны 40%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік туды. Енді нәтижесінде
осындай шағын шаралар арқылы бірінші кезекте біз қалада түйткілерді шешеміз. Екіншіден өз инноваторларымызбен инновациялық экожүйесін, бұл айтқанда инновациялық аланды құраймыз. Смарт Астана жобасының тұжырамасының басты бір үш бір өзегі ол қауіпсіздік, ол инновациялық, ол жаңағы тұрғындардың сапасын, өмір сүру сапасын арттыру болып табылады. Ақылды қала жобасы аясында 2017 жылы бірқатар жобалар іске асырылды. Атап айтар болсақ, қалалық Wi-Fi желісі, жолаушылар жолының шамдары, school bus жобасы, зияткерлік көлік жүйесі, қоршаған ортаға мониторинг жүргізу, ақылды тексеріс, ақылды автобус, ақылды жарықтандыру, ақылды автотұрақ, ақпараттық қызметтер және тағы басқалар. Астана қаласы әкімдігі атынан біз, яғни Астана Innovations, қалада шешім таппай жүрген түйткілерді жинап, оларды біздің стартапшыларға жария етеміз. Біздің Астана Innovations қоғамымыз әкімдік тарапынан берілген ұсыныстарды или немесе алға қойған мақсаттарды біз іске асырамыз. Біз бүгінгі хабарымыздың бірінші бөлімінде еліміздің дәрежесін дәрменді. Мерейін үстем еткен ақылды қала жобасын қысқаша баяндап өттік. Енді әдеттегідей екінші бөлімде экспо алаңындағы үздік павильондарды таныстыруды жалғастырамыз. Бүгінгі мақсат Мысыр және Германия павильондары. Инновациялық пирамида, шөлдей мақтағы жасыл технологиялар. Мұның бәрі Экспо 2017 көрмесіндегі Мысыр павильонында таныстырылады. Аталған елдің жаңғыртылатын энергия көздерін пайдалану жөнінен әлем көшбасшыларының бірі екенін еске сала кету қажет. Толығырақ бірге танысып қайтайық. Көне тарихпен көмкерілген көрме Мысыр тарихын кезең-кезеңімен таныстыратын экспонаттардан құралған. Мұндағы тарихи туындылар өткен дәуірден мол мағлұмат береді. Павильон қонақтары ежелгі дәуір адамдарының таным түсінігін, мәдениетін, сол дәуірдегі қолөнер шеберлері, олардың энергия өндірудегі ұтымды тәсілдері туралы мәліметке қанығып қайтады. Мысыр елінің символы, пирамидалардың кішірейтілген көшірмесі көрме алаңының қақ ортасына орналастырылған, бұл табиғат энергиясының төрт көзін – су, күн, жел мен жерді бейнелейді. Павильон иелерінің айтуынша, көпшілік жақсы білетін пирамидалардың болашақ энергияға тікелей қатысы бар. Бұл көрме Қазақстан мен Мысыр елінің бірлесе отырып жасаған үлкен шарасы. Екі ел арасындағы достық, қарым-қатынастың нәтижесінде қос халықтың өзара сыйластығы арта түседі деп сенемін. Болашақта халықтар достығы үлкен табысқа жеткізетіні сөзсіз. Біздің павильон да осының нәтижесі. Қазіргі күні Мысыр мемлекетінде тоқыма, көлік жасау, цемент, тұрмыстық техника, металлургия, жиһаз өнеркәсібі мен энергетика салалары жақсы дамыған. Сонымен қатар Мысыр папирусымен және сиясымен де танымал. Алғашында оны жазу құралы ретінде пайдаланса, қазір тек кәдесі ретінде ғана қолданылады. Мысыр елі территориясының 90%-дан астамы шөл далада жатыр. Таңғалуыңыз мүмкін, бірақ осы факторға қарамастан бұл өлкеде мақта өндірісі жоғары қарқынмен дамыған. Мәселен, өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, бұл мақта май, майшам, қағаз өндірісінде, медицина саласында тіпті парашют пен фотоиндустрия саласында кеңінен қолданылады. Еліміз жасыл энергия өндірісін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Қазір біз тұтынатын қуат шығынымыздың 40%-ын баламалы қуат көздерінің есебінен өтеп отырмыз. Алдағы 5 жылдың ішінде біз оның көлемін 2 есеге дейін ұлғайтуды көздеп отырмыз. Жел, күн мен су 2020 жылға қарай Мысырдың негізгі қуат көздеріне айналуы тиіс. Павильонда энергетикалық сектордың жетістіктерінен өзге Мысырдың құрылыс индустриясы мен жеңіл және тамақ өнеркәсібі жөнінде кең мағлұмат алуға болады. Бұнда өте көңілді, барлық нәрселер қойылған, адамдар барлық келіп көріп, қуанышты бөлен жатыр. Бұл бөлену дегеніңіз біздің Қазақстан еліміздің 2017 жылға экспоны өз еліне ұтып алып жүргізбей жатқан саясатының арқасында, еліміздің мәдениет саясатының жақсы дамыған арқасында баяғы барлық елдің павильондарын көріп, қуанышты болып жатырмыз.
Германия мемлекетінің ұлттық павильоны «Энергия дұрыс жолда» деген ұранды арқау еткен. Осылайша павильон авторлары болашақта қалалардың қалай өзгеретінін, келешекте қандай көліктерді мініп жүретінімізді өз экспозициялары арқылы көрсетуге тырысқан. Осы жайлы алдағы 4-5 минутта толығырақ айтатын боламыз, сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Германия Экспо 2017 көрмесіне қатысатын 2015 жылдың жазында шешіп қойған болады. Сөйтіп, 2 жылдай дайындалды. Павильон тұжырымдамасын жасақтады. Барлығын алдын ала мұқият ойластырды. Немістердің осындай тиянақтылығы мен дәлділігінің арқасында павильон 3 айда салынып біткен екен. Павильон кіреберісінің қабырғаларына Германияның 16 федералды аймағы туралы мәліметтер ұсынылған. Сондай-ақ, арнайы тақтайшылардан жаңғыртылатын қуат көздері бойынша жасалған жобалар мен туристік орындар туралы бейнебаян көруге болады. Осылайша келуші қонақтар павильонға кірместен немістер жөнінде біраз дерекке қанығады. Өздеріңіз білетіндей, біздің павильонда 5 түрлі жаңғыртылатын энергия көздері көрсетілген. Ол су, күн, жел, биомасса және геотермиялық энергия. Бұл технологиялар жылдан жылға дамып келеді. Олардың ішінде ең көп таралып келе жатқаны күн батареялары мен жел генераторлары. Ал геотермия мен биомасса қуат көзі ретінде жиі пайдаланыла бермейді. Көрме алаңының бірінші бөлімін болашақ әлемнің картасы десек те болады. Мұнда жаңартылатын энергия көздерінің әлеуеті жалпылама түрде көрсетілген, сонымен қатар Германия мен Қазақстан бірігіп жасаған алғашқы жел электр станциясының жобасы да дәл осы залда көрініс тапқан. Мен қазір сізге Ерейментау қаласындағы жел паркі туралы қысқаша мәлімет беріп өтейін. Мына панельдерден Қазақстанның қай жерінде жел жылдамдығы көбірек екенін біле аламыз. Мысалға, мына қызылмен белгіленген аймақтарда жел күші жоғарырақ, ал сарымен белгіленген аумақтарда жел күші секундына 5-6 метр. Германия мемлекеті алдымен зерттеу жұмыстарын жүргізіп, Ерейментау өлкесін қолайлы аймақ деп таңдап алды. Көрме алаңының екінші бөлімі болашақ қаласы деп аталады. Мұнда бірінші залда көрсетілген энергия түрлерін іс жүзінде пайдаланудың әдіс тәсілдері ұсынылған. Жаңғыртылатын қуат көздерін күнделікті тұрмыста қалайша пайдалануға болатыны нақты мысалдар арқылы түсіндіріледі. Ақылды үй жобасы мен заманға сай электрокардың үлгісі де осы бөлімде көрсетілген. Бұл Германияда өндіріледі. Мұнда екі мотор орналасқан. Алдыңғы мотор электроқуатымен жүрсе, соңғы мотор бензинмен жүреді. Бұл машиналар кез келген электростанциясында зарядталады, немесе үйде де зарядтауға болады. Мұндай станцияларды кез келген жерге орналастыруға болады. Үйде, гаражда, жердің бірінші этажға деген сияқты. Бұл машинаның ең жоғарғы жылдамдығы 600 км сағатына жүрсе, қоршаған ортаға бөліп шығаратын көмірқышқыл газы 100 км 49 грамм ғана бөліп шығарады. Ол төмен көрсеткіш, иә? Иә, төмен көрсеткіш. Сонымен қатар келесі автокөлік, ол велосипед. Бұл велосипед 200 жыл бұрын Германияда ойластырылған Diamond компаниясы бойынша. Бұл велосипедтің ерекшелігі бұл электроқуатымен жүреді. Бұл велосипедті де электроқуатымен зарядтап алуға болады. Жалпы жылдамдығы 25-45 км сағатына жүреді. Өте ыңғайлы, ешқандай шум шығармайды. Келесі автокөлік түріне айтатын болса, бұл скутер. Эко компаниясы өндіріп шығарады. Бұның жалпы салмағы 81 кг. Электроқуатымен жүреді. Электро зарядталған кезде ол 130 км-ге жетеді. Мұны екі электр батареясы бар. Біріншісі біткен кезде екіншісімен ауыстыруға болады. Павильонның соңғы бөлімінде энергетикалық шоу көрсетілім назарға ұсынылады. Авторлар лазерлік шоу арқылы жер жүзі келешекте қалай өзгеретінін көрсетуге тырысыпты. Қонақтардың өздері іздеп қызығып келетін павильондарының бірі Германияныкі. Германия павильонында жаңғыртылатын энергия көздерінің түр-түрі көрсетілгенін өздеріңіз көрдіңіздер. Соның бірі Ерейментаудағы Германияның көмегімен салынған жел электр станциясының жобасы. Бұл екі ел арасындағы тығыз байланыстың нақты мысалы болса керек. Ендеше Экспо алаңында арайластана да жолыққанша.